Ел жаңалықтарына оралсақ, мектеп директорлары сыйыс келсе, сескенет. Себебі айдын күннің аманында әкімшілік жазаға тартылуы мүмкін. Ең қиыны 230 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріндегі айыппұлды олар өз қалтасынан төлеу керек. Ал санитарлық эпидемиологиялық бақылау мамандарының тексеру парағында 99 талап бар. Мектеп басшылары оның бәрін орындауы мүмкін емес деп отыр. Осы тақырып бойынша тараптарды тілшіміз Берік Көшербай тыңдап қайтты. Сес келіп, айыппұл төлеген директордың бірі Сырым Ботаханұлы. Ол Елордадағы екінші мектепті басқарады. Білім ғимараты 1966 жылы салынған. Тексерушілер бірінші ақауды информатика кабинетіне тапқан. Талап бойынша мұнда желдету және ауа баптау жүйесі болуы тиіс деген. Едендегі кейбір кафелдің шытынап кетуі де бұзушылық деп айыппұл салған. Бұл музей емес тұратын. Күнделікті мектепке 2000-ға жуық бала кіріп шығады. Әрине, бала кіріп шыққаннан кейін кафельдерін шытынау жоғары. Айыппұл жеке өзіме салынғаннан кейін жеке өзім төледім. 670 мың теңгені дер кезінде 5 күн ішінде төлейін деп 335 мың теңгені төледік 50%-дық жеңілдікпен. Сол ел жұрттан қарыз қалып. Былтыр қыркүйек қараша айында ел бойынша 260 мектеп директоры осылай әкімшілік жазаға тартылған. Тек Түркістан облысындағы 121 лауазымды тұлға жалпы сомасы 32 миллион теңге айыппұл төлепті. Олардың айтуынша, кейбір кемшіліктерді жоюға бас мұғалімнің шама шарқы жетпейді. Мысалы, 1200 балалық мектепте 3,5 мың бала оқып жатса, ол жерде сестің талабын орындау мүмкін емес. Ал сол талапты орындамағанына мектеп директоры кінәлі ма деген сұрақ мені мазалайды. Жоқ. Сол 3,5 мың бала оқуға себепкер болған әкімдікке салсын штрафты. Неге мектеп салынбайды? Аятжан Ахметжанұлы осы сұрақты әлеуметтік желіге де жазған. Оның пікірі қызу талқыланып, білім саласындағы басшыларды әділетсіз жазалауды доғару керек дегендер көп болды. Себебі мектеп басшысы бірінші кезекте сапалы білім мен тәрбиеге жауап береді. Ал сес өкілдері болса, директордың жеке басына айыппұл салынатын жөнінде әкімшілік кодексте жазылған дейді. Өйткені ол кісі сол мектептің басшысы, сол мектептің басшысы және лауазымды тұлға ретінде ол кісі сол жаңағы бұзушылықтарға жауапты. Тексеру парағында көрсетілген 99 сұрақты ғана біз тексереміз. Одан артық не кем тексеруге біздің құқығымыз жоқ. 99 талаптың бірі орындалмаса, айыппұлды мектеп директоры төлеуге міндетті деген мәселе пандемия басталғаннан бері тіпті қиындады. Онлайн оқудан офлайнға ауысып, бір сыныпта 25 бала отыру керек дегенде мектеп директорларының басы қатқан. Сыныпты екіге бөлсе, ұстаздың жүктемесі артады. Оның үстіне оған екі есе көп ақша төлеу керек. Мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменованың пікірінше, санитарлық нормаларды қайта қараған жөн. 1,5-2 жылға мектептің санитарлық эпидемиологиялық қызметінің тексерістегі ең негізгі деген 5 бағытты қалдыру. Бұл жаңағыдай асхана қызметкерлерінің, мұғалімдердің, техникалық қызметкерлердің медициналық тексерістен өтуі, сонымен қатар мектептің жалпы сабақ беруге, сонымен қатар сыныпқа келіп баланың білім алуына дайындығын қарастыру. Ал қалған ұсақ түйекті менің ойымша оңтайландыруды қажет. Депутат осы мәселені жақында парламентте көтермек. Оның ұсынысына қандай жауап болатыны белгісіз. Ал оған дейін мектеп басшысын өрескел бұзушылық үшін де, ұсақ түйек кемшілік үшін де бірдей жаза күтіп тұр. Биыл айлық есептік көрсеткіш өзгерген соң айыппұл мөлшері 700 мың теңгеден асты. Бұл сома директордың шамамен 3 айлық жалақысы. Бірден төлеймін десе, жұрттан қарызға ақша сұрайды немесе мұғалімдерден жинауға мәжбүр болады. Берік Көшербай, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.